Өңірімізде ана мен бала денсаулығы, ұлт болашағы тақырыбында нөмірі 7-ші қалалық емханада семинар-тренинг өтті. Жиын барысында отбасы жағдайында ана мен бала денсаулығы, ауытқушылығы балаларды ерте анықтау, олардың күтімін ұйымдастыру, қоғамға бейімдеу, реабилитация сұрақтары бойынша ата-аналардың білімі мен түсінігін арттыру мақсатында бірқатар баяндамалар жасалды. Айта кетейік, семинар облыс әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссияның отбасы және адамгершілікті дамыту секторының ұйымдастыруымен өтті. Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Кемелұлының жолдауында да Қазақстан Республикасы үкіметі мен денсаулық сақтау министрлігінің 2025 жылдарға қабылданған ұлт денсаулығы бағдарламасына да сәйкес ана мен баланың денсаулығы ұлт болашағы бірінші орында екенін білесіздер. Осы тақырыпқа сәйкес біз ауытқушылығы бар балаларды ерте анықтау және қоғамда ерте бейімдеу реабилитацияны өткізу мақсатында үлкен семинар-тренинг өткізудеміз. Осы семинарға қатысып отқан спикерлермен қатар осы емханамызға тіркелген ерекше баланы бағып отырған ата-ананы шақырдық, себебі бүгінгі күні ол бала үлкен жетістіктерге жетуде.